Karaçay iskalasında hareketliyken Karaçay Şeker Şökümetlik Üniversitesi öz esiklerin uzaktağı 1938 yılda aşkan. Yogara oku otanı 85 yıldın boyunda köplügün milletlerin mınlağan elçilerin ikon yaşau yollarına şargan. Süytüp türlü yollarda sosu yogara oku otanın, Respublikamızın son insanında halkımızın sansız jurnalistleri, em yazuşları bitirgenler. Solok yılda Karaçay Şeker Şavtonomiyalı oblastında Nogay tilinde birinci gazetada baspalanan. Gazetadın merekesine bağıslap, Üniversitetin Karaçay Balkar em Nogay Filologiyalarının kafedrası esteliklü yolğuz tozgardı. Onun kılığında Nogay Dauz Respublikalı gazetasının bas redaktora direktörü Altanay Atuva, orın basar Kırımkan Dabagova Naymanova, Филология факультетінің оқытушылары, оқушылары қатынастылар. В институте филологии реализуется несколько направлений. Это филология факультетінде туған тіл, эм әдебиет, англичан тілінен оқытушыларды, журналистерді әзірлейділер. Туған тілдерді яйылдыруға байланысты көплеген жазушылар мен эм журналистер мен қызықты жолығушылар ұзғарамыз. Айтпаға Клычевтің оқулары жазушылардың жаратушылықтарына бағыслап ұйғынлаймыз. Оларды студенттер де икон авасылықтан сүйіп қатынасадылар. Бүгін бізде Ноғай Даусы газетасының редакциясыма сондай жолығы сөзді. Ол газетадың 85 жылдық мерекесіне бағысланған еді. Бұл университетімізге де бізім 85 жыл толады. Посвященных творчеству поэтов, писателей, там посвященных такие же, например, Клычевские чтения, посвященные изначально они начали проводиться и были посвящены декану нашего значит, факультета тогда еще, Клычеву Рауфу Нуховичу. И подобных мероприятий на самом деле немало. И наши студенты откликаются живо, принимают активное участие и думают, что это им интересно и довольно познавательно. И сегодня вот такое мероприятие прошло. У нас была встреча с редакцией газеты «Ногай Давасы». Была посвящена юбилею газеты, 85-летию. Кстати говоря, нашему университету тоже 85 лет. Бүтүн да миллет баспамалларынын бас борушлары туган тилдерди, маданият, адабият, саният байлыкларын сактоо, халыктын эм жүрттөрдүн жашоосун ашыклап көрсөтүү болот. Туурасын айтканда, буунлерде адамдар жер дүйнөдө боло турган иштер акында баленче билдирүүлөрдү интернет кеңлигинен окуйдулар. Сонун биргесине Millet baspa amallarının betlerinde bolgan türlü tarmaqlardın aldışı kuluqşuları, zegenli millet yazuşlarının yaratuşuluqları, millet folklor asabalıqları, emtağı da köp basqa maneli zatlar aqında köp bildirüler internet setlerinde yok. Sütkonde millet gazetalarının em jurnallarının jamaatçılık arasında tutatagan ornı aylaqta bek ikon. Sol zatlar aqında Nogay Dausı gazetasının bas redaktora direktörü Altanay Atuva da aşık berkitti. Бүгін біз мында Қарашай Шеркес Өкіметлік университетке келдік. Ноғай Дауысы газетаның Маметеке журналының міне құлғытыданлар адамдары. Біз икон жолығыз озғарамыз, озғардық міне студенттермен. Оны біз міне құр бүгін келіп озғармаймыз, жыл сайын да озғарамыз. Неге десе, міне мында мына Өкіметлік университетте журналистика кадрлар әзірлейділер. Эм мындагы мине студенттер ол бизим келекти журналымызга керек. Ондай мине кулукчулар ногай тилди билетен, орус тилди билетен да ару этип орус тилди да өзүн туган тилинде билмеге керекler. Эм мине нау мине на өкмөтлүк университет куру эне сондай затларга эне сондай специальность эки тилли деп айтылады. Кур орусча үйрөтпөй мине олар өзүн туган тилинде студенттерди язвага үйрөтөдөр. Эм бүгүн машалла көрдүк, бек ару студенттер бар, бек ару окуйдулар, икон олардын мине ушу журналистика менен кулугутпеге ымтылсадылар, олардын икон билимлери де бар. Мине 85 жылдын боюнда Ногай Даусы газетасы ата бабаларыбыздан алып биздин заманларга дейин жеткен туган тилибизди, ийги адеттерибизди, тарых, этнография, фольклор байлыкларын сактоого эм өрлөндүрүүгө икон үлүшүн киргизип келет. Күніңіз жақсы болсын, бағалы ямағат. Сау болыңыз, ұйылғаныңызға бек ару жолығыз. Міне, көп-көп болсын, ие болсын сосында жолығыслар. Мен көріп тұрмын, сіздің көздеріңізде жылтырап тұрады. Ені со, қайтып айтайын, жаратушылықтың жылтын оты. Әр заманда да со жылтын оты. Енді де жарқырап барғанын сағынаман, жарқын жұлдыз болып. Сосы университетті мен өзімде оқыған жас заманымда, міне бүгін сізге қарасам, өзімде жастық шағым, өз студент жылдарым көз алдыма келіп кетеді. Сау болыңыз шақырғаныңызға. Амалламады жолгосту юрмага жардам эткен окутуучуларга икон ыраазылык билдиремин. Кайтам
Siz de keliniz bizge bir kadar bolup keliniz mine gazeteler, jurnallar, kitaplar kaytıp çıkartan bizim redaksiyalarda dom peçat ide baspa üyünde 5 millet tillerinde ikon gazeteler çıkardılar. Gazetelerdin bas mıratı tuğan tillerde saklauğa karatılgan. Aldı da sizge de yorayman okuda tek yogari yetimislerdi yaşauda kaydam tebenli orun asıp atanalarınız tınlap ekinşi oktuşlarınız, ekinşi atanalarınız o mine yogari okutanda üniversitede atanalarınız bolat sizin mine oktuşlarınız olar tınlap tek 5 belgilerge okup yaşaudun ken yollarından çıkar. Men baktımga razıman deb aytkan gündü siz körgönün Allah kaytsın. Bu ünlerde internet kengiliginin jamaatçılıktın yaşauında keng yolda alıp baruuna da karamay, gazetada yas ademler de, ikonlör de süyüp okuydular. Mine mındağı preподавателер, okutuşlar, bek aru, sulplu, kızlar, yaslar, olardı yürötödüler, mine studentlerdi yürötödüler, mine bugün estik, kordik biz. Bek süyünümüz, sonday mine келиатра өсүп келе жаткан арка бар. Бизде өмүр кулуп эчиктүбүз. Биздин орунумузга да адамдар керек. Эне сондай журналистика специальность, журналистика дипломду колларыңыз, колларында слайдаган сондай бизге жаштар эм кызлар керек. Бүгүнкү биздин жолугушубуз газетабыздын 85 жылдыгына багышланган. Бүгүн биз газетанын тарыхын айттык журналисттерге. Мен журнал Маметке кайтып түзүлгөн он тарыхын акында айттык. Эне аларга көп зат бизди өзүбүздөн айттык, үйрөттүк, аларды тааныштырдык. Алар да өзлөрүн кулуклары акында өзлөрүдө ятлаулар жазат экен машалла. Бир көп зегерлер, студенттер бар, журналисттер деп айтпа болом, негизи алар эртең бир сулуу журналист болоклар. Караша Шекеш өкмөт университетинин окутушу. Журналистика мен түстүм, негизи язбага сүйөм. Халк үшін міне құрылда бізде икон халықта бек икон байрам болған еді, ораза байрам стадионда. Сол заманда мен жолығыстың барысында филология факультетінің түрлі курсларының студенттері де өзлерін қызықсындырған бір кесек сұрауларына толы жауапларды алдылар, ем амаламадың барысында өз ятлауларында оқып естірділер.